Мықты әйел боламын деп жүріп, көз жасыңды ешкімге көрсетпей ішке жұттың. Мықты әйел боламын деп күндіз-түні еңбек еттің, аз ұйықтадың. Мықты әйел боламын деп көп нәрседен өзіңді өзің шектедің. Мықты әйел боламын деп ешқашан артқа шегінбедің, тек алға ұмтылдың. Мықты әйел боламын деп мойныңа ерлерден де екі есе салмақ арттың. Мықты әйел боламын деп өзің іштей жылап тұрсаң да, жылағанды жұбаттың, көз жасын сүрттің. Мықты әйел боламын деп балаларың үшін басыңды тауға да тасқа да ұрдың. Мықты әйел боламын деп жалғыз өзің жаңа үйдің іргетасын көтердің, ішін мейірім мен жылулыққа толтырдың. Мықты әйел боламын деп дұшпаныңды да кешірдің, ізгіліктің кемесінде жүзуге асықтың. Мықты әйел боламын деп жұрттың көңілін көп тауып, өз көңіліңді аз ауладың. Мықты әйел боламын деп жүріп, еш нәрседен үркпейтін, қорқпайтын болдың. Мықты әйел боламын деп жүріп, өмірдің мәнін терең түсініп, Аллаға жақындадың. Мықты әйел боламын деп жүріп, жүрегіңе де көп салмақ түсірдің. Келінді кім түсінеді екен? Келінге ешкім кешкі ас дайындап бермейді, киімін жуып үтіктеп бермейді. Ауырғанда күтім жасамайды, баламен үй тірлігі, одан жұмыс деп өздеріне қарауды ұмытқан кезде еркектері үйден безіп кетуге дайын тұрады. Ата, ене, қайын жұрты деп бәйек болып жүргенде хит есе соңында кім жаман, келін жаман, кім кінәлі, келін кінәлі болып шығады. Келін бәріне қамқор болу керек, ал келінге кім қамқор болады? Қамқор бола алмасаң, еш болмаса бір ауыз жылы сөзің, мейірімің мен көңіліңді бөлші. Келін аспандағы айды сұрамайды. Жас кезінде жұрттың қызы сияқты бола алмай, келін болғанда жұрттың келіні сияқты бола алмай, адамға қалай жағамын деп өмірлерің өтіп жатыр ма? Әдептілік, әдемілік, жас келіндер қара шаңырақтың немесе ақсақалы бар үйдің төріне шықпайды. Әйел адам орындыққа отырғанда аяғын айқастырмайды. Әйел адам көп алдында керілмейді. Бұрынғы кезде жас келіндер таңертең ерте тұрып, ауылдағы үлкен үйлердің түңлігін ашқан. Келіндер келін болып түскен жердегі адамдардың атын атамайды, қайындары мен қайынсіңлілеріне өзі жеке ат қояды. Халық дәстүрінде ер адам шашын өсірмейді, әйел шашын қимайды. Жүкті әйелге күлу әдепсіздік. Аса бір тығыз шаруасы болмаса, әйелдер отырған жерде ерлер, ерлер отырған жерге әйелдер кірмейді. Қазақ дәстүрінде туыстығы жоқ ер мен әйел оңаша отырмайды. Келіндер қайын жұртының үлкен адамдарына иіліп сәлем жасаған. Келіндер үлкен кісілерден қайтқан табаққа сәлем жасаған. Бала ата-ананың, келін ененің сөзін екетпейді. Қазақ әйелдері еркектер отырған жаққа көз салмайды. Әйелдер жолаушының, еркектің алдын кесіп өтпейді. Қазақ әйелдері кісіге қарсы қарап отырмай, бір қырындап отырған. Қазақ әйелдері күйеуінің атын атамаған, және оның айтқандарын мүлтіксіз орындап, бетіне қарсы келмеген. Қызы босанғанда шешесі кәдесін алып баруға міндетті. Қазақ әдетінде әйел мал бауыздамайды. Қиын жағдайда, кішкентайда болса, еркек баланың қолына пышақты ұстатып бауыздайды. Әйел дұғаны ішінен оқиды. Ақсақал, ата, ене, қайнаға алдында келін дауыс көтеріп сөйлемейді. Әйелге ер адам атқаратын міндеттер жүктелмейді.
Әйел адам кісі бетіне, әсіресе бейтаныс адамға бажырайып қарай бермейді. Жүкті әйел ауыр көтермейді. Тұрмысқа шыққан әйел жалаңбас жүрмейді. Бала емізіп отырған әйел омырауын басқаға көрсетпейді. Әйелді табағынан байқа, баланы талабынан байқа. Шешесін ұқпайтын, әкеден ықпайтын ұл болмайды. Шешеге тартпайтын, әкеге жүк артпайтын қыз болмайды. Қыз бақыты қырық құрақ. Қой баққанға ат таңдатпа, тіс қаққанға қыз таңдатпа. Елге ана, балаға дана деп қара. Қыз баланың қымбаты мен қимасы, ұяты мен ибасы. Қызда қылық жоқ деме, момында былық жоқ деме. Әр әйелде болады мың сан қылық, қылықтың ең жаманы жасандылық. Кербез қыз қартайғанын сезбейді. Жақсы әйелдің баласы да күтулі, жұмысы да бітулі. Әйелін сыйлаған, үйін сыйлаған, елін де сыйлай біледі. Шешек атпай тұрғанда гүл сұлуы білінбес, сырын ашпай тұрғанда қыз сұлуы білінбес. Аналар туып жатқанмен, даналар күнде келмейді. Жақсы болса алғаның, үйіңнен кісі кетпейді, жаман болса алғаның, шын досыңда шектейді. Қатын көп болса, шөмішті ит жалайды. Ердің жақсысы елімен ойласады, әйелдің жақсысы ерімен ойласады. Жалғыз қаздың үні шықпас, жалғыз қыздың мұңы шықпас. Тауықты тойындыра алмайсың, қызды киіндіре алмайсың. Жақсы келін құрдасыңдай болар, жақсы ұлың сырласыңдай болар. Суды құм бөгейді, дауды қыз бөгейді. Ердің асылы күшінен білінеді, әйелдің асылы ісінен білінеді. Жақсы қатын жүн қарыз алады, жаман қатын су қарыз алады. Білімді әйел басыңа қарайды, білімсіз әйел жасыңа қарайды. Жаман қатын байына, жалғыз атын сойғызар, жақсы қатын жолдасын жоқтан құрап тойғызар. Екі қатын алғанның құлағы тынбас, есекке мінгеннің аяғы тынбас. Ай мінбей атыңды мақтама, жыл тұрмай қатыныңды мақтама. Атың жебір болса Құдайдың бергені, қатының жебір болса Құдайдың ұрғаны. Әйел жерден шыққан жоқ, ода еркектің баласы, ерлер көктен түскен жоқ, әйел оның анасы. Ауылдасың жақсы болса, ағайының не керек, алғаның жақсы болса, айттың тойың не керек.